Мамам Заринамен танысқысы келіп жүр, походу. Типа, әтір сыйлапты, сосын сол әтірді басқа подружкалар ұнатып қалыпты. Мен мамам оған бір шапан подарок етемін дейді. Екеуің бір өлеңге подарок атып жатсыңдар ма, через меня деп айтып жатырмын. Сондай бір что-то мам деп сұраған жоқпын. Мен мамам бәрі мен айтқан нәрсені қолдайды ғой. Негізі білеміз ғой, бүйтіп бір күн шыққандай келетін еді ғой, негізі Тәуіржан. Көңіл күйі қатты түсіп, енді шаршаңқымын деген сияқты айтып жатыр. Мәселе Садәулеттің клипінің мәселесі бір қатысы жоқ па, жалпы? Білмеймін. Енді білмеймін, бұл жігіт тоже біледі ғой. Айтып жатыр, стратег дейді, жаңа анакондадан қарап отырмын, кішкентай телевизорымызда бар. Теледидарда қарап отырған кезде сондай мәселе талқыланып отыр. Бұл кісі де енді өлең айтатын болғаннан кейін өзінікін жасап жатыр ғой. Жасай берсін, не арнаса да өзінің арнауы. Жоқ, бала клиптері бір-біріне ұқсайтын сияқты. Кім еді Тәуіржаннан көшіріп жатыр ма деп қояп. Бірінші кім шығарды? Тәуіржан шығарды ма? Иә, Тәуіржан шығарды. Ешкімді көшіріп отқан жоқ, ешкім әртүрлі адамбыз ғой біз. Любой нәрсені шығарамын, өзім қалағанымды істеймін. Сол үшін просто біз командамен ақылдасып сол жерді таңдаған болатынбыз. Командамен ақылдасса, неге соны алдында істелмеді деймін да, енді Тәуіржан келіп істеген. Біз енді келесіде идеяны кімнен алатынымызды білеміз. Айгүлден сұраймын мен. Айгүлмен бір ақылдасып, содан кейін командаға 11-ші адам болып кіресің ба? Өзім бір команда, өзім жүрген. Болды, Баласахан, мен еш нәрсе айтпаймын. Енді Гүлжан алдында айтып берді, көмекшілерім бар, өзімнің командам бар деді. Шынымен де бұл жерде көшіру деген әңгіме енді бір рас сияқты. Жерін табады, Гүлжан сүрген жерді. Осын Садәулет енді кішкене еріктеп жатқан сияқтысың енді бұл балаға. Қалай құқсатсаңдар да келмейміз біз бір-бірімізге. Нормально бәрі. Ешкім еріктемейді. Сияқты енді команда емес сияқты бұл жерде өзінің ғана таңдауы сияқты. Команда бәріне кінәлі, мен емес болып қойыңдаршы. Түсіре берсін клипті мынау, енді бұл да әнші ғой, мен де әншімін деген сияқты. И просто күдік келіп қалды. Просто енді өзің сөйтіп айтып қалдың ғой енді. Просто сол жағын дұрыс түсінбей қалдым. Жылдың аяғы жағынан біз үлкен план қойған. Біз чисто по графика мәселенің бәрі ол уже осының алдында 4 ай бұрын планировать етіп қойған мәселелер. Дейді да мысалы, ол өлең бұрын шығып қойған по идее. Мына жерде екеуміздің бір локацияда түсіргеніміз, ол күні мен бұны көрдім. Енді ол үлкен студияда ішінде 8 ба 9 зал бар, короче. Кішкене қайталаған сияқты болып қалды. Маған адамдар жіберді, менің қасымдағы адамдар жіберді. Қайталасын ол жерде кім түсірмей жатыр деген сияқты. Тәке, былай ғой. Просто өйтіп ойлаудың да қажеті жоқ та. Просто енді сен айтып жатсың ғой. Мен 2 жыл бұрын талқыланған, бірақ бізде осы жылы қатты біз цель қойып қойдық. Біз именно, оказывается, бізден кейін бір ниет еткен адамдар осы кісілер екен. Екеуміз бір күнде тағдыр ма бұл бірдеңе, бұл бір 5 минут әңгіме етіп кетіп қалдық. Қызық. Енді екеуі бір тағдырлас болып қалады да Баласахан. Клипі еді сіздегі? Бағаламадым деген. Шығарсам уже атасы. Ол бірақ ешкімге арналмаған ба? Жоқ. Мен обычно вообще машина айдаған жақсы көрмеймін. Өзімнің қандай нау қалай деген сияқты, типа процесс общения болып жатыр да. Бұл жерде энергообмен болып жатыр. Енді мен приколым өткенде мен мәз болып, короче, сондай эмоциялар алып жатырмын. Келесі жолы шынымен ақылдасып келейін онда. Егер де маған вообще қызық емес болса, мен бүйтетінемін. Примерно көрсетейін. Қайтып бір-екі сағат өтті, қайтып самолетқа салып жіберіп, все, давай, короче. Бекзаттың айтқан сөзін түсінбей қалдым мен. Бір қызды ұнату үшін басқа қалаға апару керек па негізі обязательно? Мен соны түсінбедім да. Бір қызды көтеріп, бүйтіп очко жинамаңдар конкретно. Бұл жақта Тәуіржан, Маржанды түсіру туралы сен айтпай қойшы. Кеше ғана Айгөз түсіріп отырдың ғой. Жоқ, сен Мен Заринаға сұрақ қойғым келіп отыр. Зарина. Жұптыққа әлі ерте сияқты. Жұптыққа сөз салынса не істейсің деп даже ойланып та жүр. Сол ситуация болсын, сол кезде шешім қабылдаймын деген сияқты. Моментте не сезінем, не айтқым келеді, соны айта саламын. Типа қазіргі эмоциясын, процессын зерттеу үстінде сияқты. Короче, сондай көп сұрақ белгілер келеді да, типа точно ответ жоқ та. Қандай жағдай болып еді? То чего-то хочешь, то чего-то не хочешь. Кісі енді ойлайды, кішкене қорқады, вдруг мен тастап кетемін деген сияқты, бұда сомнениялар болады. Зарина, сіз жобамен қоштасқыңыз келіп жүр ма? Зарина. Нұртас красавчик. Зарина, үнсіз қалғаныңызға таңғалып отырмын. Ойланып алыңыз, ойыңызды жинақтап алыңыз. Соны берейін, сосын бір нәрсе айтамын, сосын Зарина өзінің жауабын айтады. Үшім сондай болып тұр жағдай. Бола ма? Жақсы. Зарина, сіз жауабыңыз дайын ғой жалпы, иә? Сіздің сыйлығыңызды шақырайық. Жандос, ортаға келсеңіз. В общем, қараңыз, мынандай торт заказ берген том қазір. Рахмет деп. Мәссаған. Ұстаңыз. Бұл кісі кішкене бүйтіп сомнениемен бүйтіп жүр ғой, или кете салайын ба деп. Кететін болса кетейік. Бірге кете салайық енді. Просто барып сөйлесіп көреміз, если бір нәрсе. Шамамен жоспарда құрып қойдыңыз. Кететін болсаңыздар, кете салайық деп. Енді менде де қатты привязанность жоқ, мына жерге келіп күнде деп отыруға. Іште болса, іште деген сияқты барлығына көнем дейсіз ғой.
бізде бір екі план болып тұр, бірге жұмыс жасайтын. Там, ойнама, нормально, сен просто мықтысың ғой деп жатырмын. Қатты өйтіп, мен давить етпеймін, менде қатты мына жерге привязанность жоқ. Бірақ енді шешім өздеріңізде, кетем десеңіздер, оны өзіңіз білесіздер. Эфирде қайталап көрдім. Маған айтты ғой енді. Мен шынымен естімеппін. Кәдімгідей ұялып тұрмын ше, мен бір қыз баласымен ондай деңгейге бармаппын. Сондай бір момент болып қалды да. Енді мына жерде ситуацияны әркім өзіне қарай не істеп алады ғой. Бірақ мен тарапыма қатты ауыр кетіп жатқандар бар екен. Бірақ басында Тәуіржанға айтып қойдым, шыға салып, осындай болды дейді да. Мен бір советчик, уәзір болып кеткен ғой, короче, дополнительный. Түнде ұйықтай алмаймын. Телефон сөндіремін да, жатам да, жүрегім қатты соғып андай болып тұр да, білмеймін бір не үшін екенін. Эфирде мен асығыс шешім қабылдамайыншы деген сияқты болды да. Мүмкін мен Қосылайық жобасын қатты құрметтеймін, сыйлаймын. Мүмкіндік маған миллиондаған адамдардың арасынан берілгендіктен олай ашумен шешім қабылдамайын деген сияқты ой болды. Сонысымен қызық қой негізі. Ағы болады, қарасы болады. Тәттінің дәмін жақсырақ сезесің ащыны көрген кезде деген сияқты. Жалғастырамыз десең, оған да жақсы қараймын деген сияқты айтты. Таңдау сенде өзіңде де. Түсіндім, ол ашумен болған сияқты. Енді бір түндегі әңгімелер ғой. Сонымен ол өткінші нәрсе деп қабылдайыншы дедім. Тартымды табу үшін, тұрмыс құру үшін келдім ғой дедім да. Сезім дегенге әлі жетпесек те, бірақ барлығы жақсы. Тәуіржан екеуміз де андаймыз ғой, знактармен жүретін адамдармыз да. Белгісі деген, тағдыр деген сияқты нәрселерді көп айтып қаламыз да. Соны ойладым да, олай асығыс шешім қабылдамай, асығыстықпен жазған болды сізге. Бірақ кетсек бірге кетемін дегеннің өзі біраз дүниені білдіреді деп ойлаймын. Қыз баласы эмоционалды болып жаратылғаннан кейін кейде бір-бірімізбен ренжісіп қалатын кездер болады. Содан кейін қайтадан сабырға келесіз. Түсіністікпен қарайсыз деп ойлаймын. Ең бастысы әрбір сәттен сабақ алуымыз қажет. Тәуіржанмен жалғасады. Жақсы, Тәуіржан, сізбен бүгінше қоштасайық. Жақсы, келгеніңізге рахмет.